енді бүгін кезектегі сабағымызды бастаймыз кеше өткенде бізде сол бизолстудия орталығын орнатуды үйрендік әнде дәслепкі со орталықты ашып дәслепкі сөзді экранға шығаруды үйрендік бүгін енді ыыы қандай да бір кітаппенен үйренген мақұл болады ар бойынша көптеген кітаптар бар соларды кітаптардан алып оқып сол кітаптағы мысалдарды көріп барған мақсетке мақұл болады енді мен азір өзіме қолай болу үшін егер мына метанид точка ком деген сайтта бір қанша электрон кітаптар бар бұл жерде мен сол си шарт сайладым сишарт деген ә, ә, нәрсені тапты демек осы кітап бойынша мен сіздерге ә, бұл жердегі берілген материалдарды ә, сиар тілінде іслеп көрсетіп үйретіп барамын енді өткен сабақта бұл көргенбіз ә, бұны бұның орнына біздер жалау ворд деп жазғанбыз деек енді бұл жерде түсініклерден блок деген түсінік бар енді блок деген не оның үшін не? мінеорталығына Енді әрбір фигуралы скопқаны көріп атырған болсаңыз демек бұл блок деп айтылады демек бұл жерде әзір міне ең сыртқы блок э, namespace проект блогы демек соның ішкі блоктың ішіндегі блок міне класс программ, программ классының онан кейін демек осы программ класына тиісілі программ классы демек өз кезегінде міне проект Ө, бір, тисілі болып піппіп, проектіміз проектіміз Ө, ал программ классқа міне ішінде мына бір метод тиесілі болып тұр демек бұл методтың өзі міне блок бар енді блок бұл блоктың ішінде және міне блок ашсақ болады сәйкес түрде демек қазір міне орлану избез орыланады но дегенменен келешекте бұның қандай фарқы бар екенін көреміз әсіресе со түрлерді үйренген кезде анық білінеді яғни бұл блок кезектегі блок яғни бұл блогымыз, блогымызмын белгілеп тұрған блогымыз майн блогының ішіндегі ішкі блок болып п блок деген сөз меніңше түсінікті болған болса керек егер түсініксіз болған болса комментарийлерде жазып кетсеңіз түсінбеген нәрселерді келешекте соларды сапластырып олруға әрекет етеміз демек қазір бұл жерде бұл екінші блок болып тұрыпты яғни ішкі блок енді біздерде еңтеағ майн методымызды өткен сабақта да айтқанбыз яғни бұл майн методы ең бірінші болып іске компиляция болғаннан кейінгі ең бірінші б Ә, автомат түрде іске түсетін метод демек бірінші болып орлануы сол майн функциясына беріледі ә, бұл майн функциясы қалеген проектті жаратқанымызда ә, онда ә, автомат түрде ә, жаратылады ә, енді регистро зависимость деген сөз яғни бұл ә, біздерде қазірше әрді мына әрді гілт сөздерімізді көріп тұрсыз ба сөздерімізді жазылған войд жазылған майн үлкен деп майн екен деп майн деп оқылса болды емес бұл жерде бұлжерде кішкене әріппен жазсақ бұл майн деген функция бұл жерде ешқандай қателік болып тұрған жоқ но дегенмен бұл біздің майн методымыз екен танымай қалады да мысалы мына ә, қызметсөз үлкен әріппен жазсақ басқа нәрсе яғни бұл войд деген ә, атаманың өзі қазір түсініксіз болып тұр сол үшін асты қызыл сызық көрінді дегені, бұл дегені, ә, бұл бұл, ә, дегені бұл, ә, ол синтаксистік қате дегенді білдіреді ал енді бұл жерде міне кішкене майымменен қойғанда бұл синтаксилік қате көрсетпегені бұл бізді ойлап жатыр ты ол сол тек бас функциядан басқа майын функциясын жаратып жатырпты деп ойлап тұрыптые ә, сенбесеңдер ә, соны қазір мен ә, да мынандай қыламын так көшіріп алдым да мына көшіріп алып тастаймын да төменіне сөйтіп бұл жерде майн функциясын қойып қоямын бұны ешқандай ішінде қалды қалдырмаын демек қазір бұл жерде бұл программ классында екі функция барміне бірінші функция екінші функция а бірақ қайсысы бас функция бұл жерде бас әріппенен жазылған майн функциясы бас функция соң үшін бұл жерде компиляция қылсақ ешқандай орынламады енді орынламады емес орылады басқаруды бұған берді соның үшін орламағандай болып да үшін аны орланған көруге болады міне бұны мысалға сәлем деген сөзбен алмастырсам бұнан ірку үшін мен тоқтатып тұрамын азір бұны экранға сәлем деген сөз шығыпы экранға сәлем деген сөз енді сезген болсаңыз бұл жерде ешқандай қате жоқ бірақ бұл майн функция методы да бұл метод но бас метод емес бас метод сол үшін барлық уақытта бұннан бұяғында хәріплердің үлкен кішісі жүзі үлкен рөл ойнайды оқылуы бірдей болғанменен әрқайсысы әр түрлі объектілерді көрсетеді егер сондай атама менен біз атама қойсақ объектілерді. Ө, демек енді регистр зависимость деген сол кееді яғни ә, майн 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 бәрі оқылығы бірдей бірақ ол ешқандай бір біріне тең атамаларды осындай атама қойғанда объекттің атамаларыммеодтң атамалары, атамалары бұлар бір бірінен фарқ болатұғын комментария деген сөз бұл комментария дегеніміз қарапақ тілінде түсіндірме түсініп беру деп айтсақ та болады біздер комментария деп пайдаланып кете береміз яғни комментария бірінші бұл міне көріп тұрған болсаңдар көп қатарлыны бөлу белгісі м жұлдызша n boshlanadi ham shuning qarama qarshыi yulduzcha ham bo'luv belgisi mian тамамланса, со аралықтағы қатарлар ешқандай оқылмайды яғни yani, бұларды оқылмайтын кодлар деп те айтсақ болады ә, ал егерде бұны не? екі бөлу белгісін қойған болса қатарластырып екі бөлу онда бұл бір қатарлы демек мына белгіні көргеннен кейін сол қатардың ақырына дейінгі жазылған символдарды ә, компиляция уақытында бұл компиляция қылынбайы яғни оқылмай өтіп кетіледі соның үшін қандай да бір ә, программаның текстінің ішінде түсініктіле беру керек болса онда жазып кетсек болады міне демек мен жазғаны менің бір қатарлы комментарий болды бұл ә, майн методы егерде көп қатарлы қылып жазатын болсақ онда демек жаңағы айтқанымыздай міне басланды сразу бұның хаммасы жасыл реңге өтті яғни егерде мен мына жерде былай жазып қойсам онда мына қатардың бәрі ешқандай көрінбей қалды сол үшін уже кейін бас функция болу керек бас функцияның өзін мен комментарияға алып қойдым так бұны егер мен мынаны өзгертсем де май методы е міне былай қылып қойсам демек бұл мына белгіден бастанды арасындағы символдар лгеі барлығы комментария болып есептанады бұл ешқандай да оқылмайды оқылмайтұғын кодлар ал қалғаны бұл код қандай да бір өзінің орындайтын уазифалары бар демек комментариялар түсінніктіе болса және ә, дауом етеміз бұл ә. жерде енді ә әай бір программадан басталапты бізде демек көріп тұрған болсақ бізде бұны орындап көруіміз мүмкін яғни демек экранға біз сәлем деген сөзді шығарып қойып едік енді бұны өзгертіреміз атыңыз кім одан кейін енді стринг деген бұл қатарлы түр онда қандай да бір үшін тарифемес мәселен әзірше ат деп қояйын өткендегі міне консолды пайдалансақ консолды енді рейткей бір символ болатын болса стринг қата енді бұны лайн деп өзгер енді бұл жерде және ә, бір айтып кететін нәрсе бар өткенде естеріңізде болса консолда ә, да шығарған кезде илені бары жоғы бар еді илені бары және жоғының барғына айтамыз демек л эн деген сөзді бар болғалығы себепті бұл сөзден кейін демек қатардың ақыры деген белгіні қояды да таза қатарға түсіп қалады енді ә, бізде ат деген өзгеруші бар һәм оған қосымша ә, мәйлі алдына жазып қояйын е болмаса ә, қалайсыз деп жазып қояйын қалайсыз мұнан кейін программаны шумақлаудан алдым демек нәтижен көру үшін уақытша ірку үшін і барлық уақытта консол ре деген қатарды қойып қоямыз енді мына жерде тыбар берген болсаңыз міне бұл бізге түсінікті тырнақшаның арасында не көрген болсақ сол символдар ізбезілгін экранға шығарып береді хәткіміне бір бос орыннан қойдым бос орыннан ш бұны орылатып көрсек Не, атыңыз кім деген сөз шықты көріп жатқан болсаңыз курсор төменде курсор төменде мәселен аты мысалға аман болсын аман қалайсыз көріп қалайсыз нәтижені көрдім қалайсыз деген сөздің ә, арасында пробел қойылмаған ол мына жердегі пробельді біз пробел деп ойламауымыз керек бұл тек қана плюс дегені бұл тырнақшаның ішіндегі қатар деп айтылады бірақ тұрақты қатар тұрақлы ал бұл қатар бұл қатар өзгеруші қатар яғни yani, бұның ә, нәтижесін біз консольдан ә, оқыдық консольдан оқу деген метод бұл мына жерде жаңағы курсорды төменге түсіп кеткен себебі ln деген бар жоқлығының жоқығының егер де мына жерде пробельді алып тастасақ курсор жабысып қалады жаңағыдай сол үшін курсор қойып қоямыз мына жерге де өзіміз курсор қойып қоямыз ендігіде қандай да бір атты жазсақ жерде арасы жабысып қолмайды себебі провелдің өзі бос орынның өзі де бір символ болып есептанадыее бірінші символ провел одан кейін қ а и так далее мына символдар ізе қатары шығады ола көруіміз мүмкін демек атыңыз кім мәселен дәулет демек дәулет қалайсыз этыбар беріп атқан болсаңар л н деген бар болғанда дәулет деген жазуымыз төмен ә, куда тұре үшін төменгі қатарда жаз алдыңғырында енді мына қара кейіінгі дәулет қалайсыз дегенде ln ні бар соң үшін курсор төмен қатарда тұрыпты демек бұл LN болса демек өзінің параметрлерін яғни скобктың ішіндегі экранға шығару керек болған нәрселерді экранға шығарады да курсорды келесі қатардың басына қойып қояды демек бұл түсінікті болған болса біз кейінгі бөлімге өтеміз. Демек кейінгі бөлім өзгерушілер мін қазіргі ғана қазіргі мысалда көргеніміз бұл қазіргі мысалымыздағы міне ат деген бұл өзгеруші ә, бар берген болсаңыз ол өзгерушіге біздер қайсы түрде стринг түрінде деп дағазалап жатырмыз жәмде сразу оған меншіклеп жатырмыз консолдағы символдар ізбеін оқып енді бұл жерде өзгеруші деген аттың мысалында көрсек өзгерушілерді ат қойғанда біріншіден ғым, біріншіден өзгерушілерге ат қойғанда латын әріптерінен пайдаланамыз араб цифрларынан пайдаланамыз мына төменгі сызық деген символдан да пайдаланамыз енді өзгерушілердің аты методлардың аты объектілердің аты атамалар идентификатор деп айтылады идентификатор деген сөз идентификатор қате болмау үшін енді бұл сөз визуал сөйл орталығына таныс болмаған үшін мынандай синтакстік қате деп комментарияға қоямын демек идентификатор деген не идентификатор атама яғни yani, өзгерушінің аты ен yani, идентификатор қандай болу керек идентификаторды ат ә, қойғанда жаңағы айтқандай латын әріплерінен рус әрптерінен пайдалану мақсатке муафық емес бірақ рс әрперіненоны пайдаланса болады біз биз латын әріптерінен цифрларды бірақ бір шарті цифрдан бастанбау керек мәселен бір бір а деп ат қойсақ болмайды а бір деп ат қойсақ болады демек шарті бірінші символы цифр болмау керек мына белгі болса да болады төменгі сызық белгісін одан кейін бұл өзгерушілерді жазғанда қандай да бір не өзгеруші бұл компьютердің ядында қандай мағлұмат сақлайды. соны анықлап аламыз мысалға міне фамилия деген өзгеруші жарата жатқан но ол компьютердің ядында фамилияны сақтау керек оның үшін оның алдына міне қатар деген түр қатар деген түрді жаздым бұл жерде енді бұны бұл қатарды дағазалау операторы деп айтылады яғни yani, бұл фамилия деген өзгерушіні стринг түрінде деп дағдалады. енді ұнан онландық... кейін ұндай өзгерушілерді қоя беруге болады Үм, демек аралары үтірмен жазып кете берсек болады енді өзгерушілерді дағазалау үшін әлбетте қандай да бір түрді білу керек екен қәзірше бізе стринг түрін білдік стринг деген түр демек ә, стринг түрі бұл қатарлы түр екен яғни ә, стринг түрінде дағазаланған объектілерде қатарлы мағлуматлар болады ә, енді мына көріністе дағазалауға болады дедік керек болса әрқайсысын бір қатарды тағазлааған болады оның үшін әрқайсысының алдына сол стринг яғни yani қатардың аты жазылу керек демек бұл тағазалау операторы тамам болды дегені точкалы үтір жазылады демек соныда айтып өту керек ә, точкалы үтір деген тілдерінде қандай да бір ә, фрагментті тамам болғанын білдіреді яғни yani, оператор тамам болғанын білдіреді демек бұл операторларды міне үш операторды өз алдына да жаздық енді бұл жерде ә, астында қызыл сызық емес жасыл сызықлар болып тұрыпты бұл жасыл сызық дегені бұл компьютердің ядында бұл өзгерушілер үшін орын ажыратылды бірақ бұл өзгерушілерді ешқандай пайдаланбағаннан кейін сындай астында жасыл сызық пайда болып тұрады бұл демек ешқандай қате дегені емес енді артықша дағазалап қойылған болуы мүмкін сол кезде бізді ескертіп тұрады артықша дағазалап қойған болуы мүмкін программаң ақырына дейін қарап жатқан бұны ешқандай пайдаланбадың ғой дегендей бізге ескерту бі. енді бұларды сразу дағазалау дағазалау уақытында оларға дәс мәнісі беруге де болады мәселен фамилиясы алимов демек бұл дағазаланды енді экранға егер шығаруымыз мүмкін тек қана сол өзгерушінің атын жаз енді бұған алдыңғы жазылғаларымыз қайта қайта фамилияң кім деген chiғып отырмау үшін бұның hamмaсін мен қазір мына жерде комментарияға алып қоямын алдыңғы кодларымды бұл жерде әзір міне берген болсаңдар алимов дегенде экранға шығару үшін қандай да бір ісед пайдаланған екенмін соның ішінде оның астында жасыл сызық жоқ енді және бір айта кететін нәрсе бұл теңдік белгі математикадағы тең деген сөз емес тең дегені бұл меншіклеу операторы тең бұл оператор қандай оператор десе меншіклеу операторы деп айтды меншіклеу операторы яғни бұл жердегі мәнісі компьютердің ә, ядындағы аты пәм деген ячейка бар ол ячейканың форматы стринг формат компьютердің ядында ячейкаға мына мәсі болады алады хәзірше сол енді бұл пайдаланбаған нелерді өшіріп қояйын мәйлі енді және бір нәрсе бар енді қазір бұл жерде өзгеруші деп бекердан айтылмаған және бір мәнісі беремін демек көріп тұрған болсаңыз бұл қатарда пам аты өзгерушінің аты пам бұл жаратылды оның мәнісі аим болды одан кейінгі де демек бұл өзгертілді яғни алдыңғы аип деген өшіп кетеді кейінгі мәні сақтанады ақырғы себебі ячейка біреу пам деген ячейка стринг форматтағы ячейка біреу оған алдын бұл тұрып еді кейіннен бұны меншікледіаар соның үшін аір экранға шығарғанда демек иванов деген мәнісі қалған болады енді және бір нәрсе бұны сразу дағазалау шарт емес алдын дағазалап кейіннен оған меншіклеу операторымен кейінгі қатарда да мәнісі берсе болады сразу дағазалау дағазалаудан оған да мәнісін беруге біз Eğer biz mense tayar bası bir koysak da oladı. Demek bugün şey e, su yüzde toktayımız. Şimdi sınavlarla cennet olmuyor.